Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойы қарсаңында ішкі істер департаментінің госпиталінде екі жаңа бөлме ашылды. Бірі емдік дене шынықтыру залы болса, екіншісі сауықтыру және оңалту палатасы. Мұндағы тренажердық зал заман талабына сай құрылғылармен жабдықталған. Мына залда тренажерлардың сан түрін көресіз. Бұл жерде ішкі істер органдары ардагерлері келіп жаттығады екен. 63 жастағы қария Есілбай Құсбеков бос уақытында спортпен шұғылданғанды ұнатады. Қазір ол тынымсыз жаттығуда. Бізге қамқор жасап жатқанына көп рахмет. Жалпы міне осында жатқан, емделіп жатқан жігіттер барлығы да сондай риза. Ойлаймыз енді осынан аттай шау шығамыз өзі. Ішкі істер департаменті госпиталі қабырғасында ашылған емдік дене шынықтыру залында өңір жетекшісінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров болып құрылғылардың сапасын байқады. Қарттармен тілдесіп оларды ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойымен құттықтады. Тәуелсіздік күні шында да ата бабамыз аңсап кеткен, көре алмай кеткен, біз бақыт тұрпақпыз, осыны бәріміз көріп, осыған үлес қосып жүргеніміз. Сондықтан өздеріңізге зор денсаулық тілейміз. Сондай-ақ мұнда сауықтыру және оңалту палатасы ашылды. Жалпы бұл бөлмелерді заманауи құрылғылармен жабдықтау үшін 3 миллион теңге жұмсалған. Айта кетсек, полицейлерге арналған госпиталь 1993 жылдан жұмыс істеп тұр. Мұнда 90 жатын орындық терапиялық бөлімше бар. Тоғжан Ақмамбетова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.